Сәлем, достар! Бүгін мен деген Get Ready With Me школу деген видео түсіретін боламын. Мен пока видеоны көріп жатқанда лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Тағы да бір қызықты видеолар түсіретін боламын. Сосын подписаться етіңдер. Достар, мен уже юбкамды киіп болдым. Водолазкамды киіп болдым. Енді осындай әп әдемі жакетімді киетін боламын. Достар, сендер қай мектепте оқисыңдар? Каналға жазып кетіңдер. Нешінші мектепте оқисыңдар? Мен номер 5-ші Абай мектебінде оқимын. Достар, мен уже киініп болдым. Мен деген прям красавицам. Енді шашымды тағатын боламын. Мен деген осындай әп әдемі бантикпен тағатын боламын. Мектеп, негізі мектепке осындай бантик тағуға болады, апай рұқсат береді біздерге. Да, міне, мен шашым дайын болды. Негізі мен арнасында шашымды екі жаққа өрем, бір жаққа өрем, сосын былай тағып қоям, сосын не астын өрем. Достар, сосын мен құттай косметика жағып жіберетін боламын. Міне, менің косметикам іші. Бірінші мен осындай помада жағамын. Менің бір туған күнімде көрген шығарсыңдар. Бүгін төртінші күн. Менде деген математика, қазақ тілі, орыс тілі, цифрлық сауаттылық, дене и дүниетану болады. Мен қазір сол сабақтарды салатын боламын. Зерделіден үшінші орын алғанда маған осындай блокнотты берді. Соны қазір салатын боламын. И өзімнің күнделігім салатын боламын. Достар, маған сәттілік тілеп қойыңдар. Мен мектепке бара жатырмын. Всем пока!